кезегіне бастады, сіз қосылайын бұрсын. Естіп тұр ма, сұрасқа? Саламатсыздар, көрініп тұр меген. Я көрініп тұр дейді. Даусым естіліп тұр ма? Я де оқи барла дейді. Саламатсыздар ма? Бүгінгі вебинардың тақырыбы мынау күн физика сабағында қалыптастырушы бағалаудың бір сарындылығын болдырмау, жиынтық бағалаудағы жетістіктің кепілі деп аталады. Біз сіздермен осы бір сағаттың көлемінде осы қалыптастырушы бағалаулардың дұрыс таңдалып, сарапталып берілгенінің нәтижесінде жиынтық бағалауда біршама жетістікке жету туралы әңгіме етеміз. Менің аты жөнім Шымкент қаласындағы нөмірі 23-ші мектеп лицейінің физика пәнінің мұғалімі Төлегенова Кәлима Хамитқызы. Осы Шымкент қаласында педагогикалық шеберлік орталығының да физика пәні бойынша жаңартылған білім беру бағдарламасының тренерімін. Барлығы естіліп тұр дейді, олай болса бастай берейік арға. Келесі. Мынау күнделікті сабақта сіздер қалыптастырушы бағалаудың тапсырмалар дайындаған кезде қандай жұмыстар жүргізесіздер? Ресурстарды қайдан аласыздар? Сыныптың ерекшелігін ескересіздер ма? Міне осы жақтай туралы айтамыз бүгін. Тақырыптың өзі сол болып отыр. Енді сіздерге арналатын сұрақ, қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмаларды қайдан аласыздар? Сіздерге өздеріңізге сұрақ қойып көрдіңіздер ме? Қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмаларды қайдан аламын деп? Кәніге кімде қандай пікірлер бар? Енді оқу мақсатына жету үшін таңдап алынған тапсырмаларды оқушыларға қалай беремін? Қалай бересіздер? Әдістерді тапсырманы таңдап алғаннан кейін таңдайсыздар ма? Жоқ, әлде бірінші әдістерді таңдап алып, одан кейін тапсырмаларды жасайсыздар ма? Одан кейін ол жерде топтық жұмыс па? Жоқ, әлде жеке жұмыс па? Жоқ, жұптық жұмыс па? Қайсысын таңдап аласыздар? Қалыптастырушы бағалаудағы тапсырмалардың бірізділігін болдырмау үшін не істеулеріңіз керек? Тапсырмалар қандай болу керек деп ойлайсыздар? Егер де сұрақтарыңыз болса, осы жаңағы чатқа жазып отырыңыздар. Мен вебинардың соңында жауап беріп отыратын боламын. Енді жиынтық бағалауда жоғары нәтиже алу үшін қалыптастырушы бағалаудағы тапсырмалардың рөлі қандай болу керек? Енді қараңыздар, қалыптастырушы бағалауда тақырыптағы оқу мақсатына жететіндей тапсырма алатын болсаңыз, жиынтық бағалауға қалай жетуге болады деп ойлайсыздар? Екеуінің арасындағы байланыс қандай? Олай болса, мен қазір сіздермен бір шама іс тәжірибемнен бөлісейін деп отырмын.
мақсатқа жету үшін не істеуім керектер бәрімізде ой болады, оқу мақсатына қалай жетемін. Қалыптастырушы бағалаудан жиынтық бағалаушыға шейін бізде оқу мақсатына жету керек. Сонда үнемі алдымызда бірнеше сұрақтар тұрады. Бүгін сол сұрақтардың біразын сіздермен отырып, талқылай отырып жауап беріп көрейік. Мінекей көресіздер, өздеріңіз ең әрісі басқалтақтан шығу үшін де бір әдіс керек, немесе әрекет керек деген сөз былайша айтқанда. Енді оқу мақсатына қалай жетеміз? Біз білеміз, төменгі деңгейдегі тапсырмалар түрлендіре отырып, жоғары деңгейлі тапсырмаларды орындауға дейін жеткізу арқылы. Енді осы жерде кішкентай тақталып көрейік. Төменгі деңгейлік тапсырмалар неден басталады? Бүгін таксономиясына тоқталамыз, білесіздер, білу және түсіну және қолдануға. Ал енді одан ары қарап талдау, жинақтау, бағалау болса жоғары деңгейге. Енді қазіргі уақытта физика пәні бойынша 7-8 сыныптарда ғана жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша оқып келе жатқандықтан бізде жоғары деңгейге дейін жеткізуде сәл біршама қиыншылықтар кездесіп жатқаны белгілі. Соған қарамастан бізде пизаға және халықаралық зерттеуге қатысатын болғандықтан ол тапсырмаларды да қамтуымыз керек. Төменгі деңгейдегі тапсырмаларда қалай болады деп ойлайсыздар? Сұрақтар, кестелер, физикалық диктанттар, сәйкестендіру, орнына қою кестелері сияқты. Ал зертханалық жұмыстағы тапсырмалар жоғары деңгейдегі тапсырмаларға келеді. Мына қараңыздар, тапсырма жасау кезінде сіздердің қалыптастырушы бағалауға жасаған тапсырмаларыңызды балалар мынандай басқалтақтан өту керек. Мен мұны жасай алмаймын, бәрі айтады. Жасай алмаймын дейді, жасамаймын дейді. Сон, сіз бірінші айтып жатқанда оқушыларда сондай пікір тұрады. А одан кейін сіз жаңағы айтып жатқан кезде тағы да сәл ойлана бастайды. Мен мұны жасай алмаймын, қолымнан келмейді дейді. Одан кейін бар, қасындағы бір екі оқушы қимылдап жатқанда мен бұны жасағым келеді. Ал одан кейін қандай ой туу мүмкін? Мен мұны қалай жасаймын? Қараңыздар, ойланады. Мен мұны жасап көрейін. Ал енді жұмыс тапсырғанда, осы жерде тоқталайық. Сіздің мен мұны жасап көрейін дегенде тапсырғанда сіздің іс-әрекетіңіз қандай болу керек? Әріптестер. Саралауда өткеміз біз осы туралы. Не істеу керек? Тағы да осын соң дейін айтарымыз тағы да. Сіздің тарапыңыздан оқушыға үнемі көмек болу керек. Оқушы сізге сену керек, сізден әр уақытта қолдау көмек алатынына. Мен қараңыздар, мен мұны жасай алады деген тапсырманы. Оқушыларды көріңіздерші, тапсырманы жасап біткеннен кейін оқушылар дейді, сізге қарап тұра еңсесін көтеріп, қуана-қуана жаңағы өзінің тапсырманы орындағанын көрсетеді. Енді қараңыз, алақай мен мұны жасадым деп, мінекі қуанышы қойнасын маған оқушылар. Мінекі біздің қазір уақытта осындай оқушылардың көп болуы біздің жұмысымыздың жетістігі. Ал орындағаннан кейін жұмыста, қараңыз, оп-оңай ғана екен ғой деп тапсырмаға, жаңа бала сондай баға бере бастайды екен. Қараңыздар, сіздің алдыңызға қойған мақсатыңызда, сізді қолдаушылар да бар, жаңа оқушыларға беретін оқу мақсатыңыздар. Сіздерге айтқам, жаңартылған оқу білім беру бағдарламасында сіз ғана емес өз жерде қатысатын, оқушы ғана емес, жаңа қоғамда дейді. Барлығы қоршаған ортадағы, барлығы қатысты дегеніміз. Қараңыздар, кімдер сіздерге қолдау көрсетеді, кімдер сіздерге қолдау көрсетпейді. Осындай болып жатыр ма жұмыстарыңызда? Сұрақ бар ма осындайлар сіздерде? Мақсатқа жету үшін
оқу мақсатына жету үшін не керек біріншіден? Бізде дейді ресурстарды таңдап алып, одан кейін іс-әрекет үшеуін қараңыздар. Бір-бірінен ажырамау керек олар. Қараңыздар, бір-бірінен байланысы өте тығыз болу керек. Соған келсесіздер ме? Қараңыздар, мақсатқа жету үшін іс-әрекет жасау керек. Ал енді қалыптастыру жобалауға арналған тапсырмаларды қайдан аласыздар? Қараңыздар. Иә, оқулықтан басып, ресурс ретінде нені қолданамыз? Оқулықтар, иә. Содан кейін тағы нені қолданасыздар? Есептер жинағын, интернет көзі. Қараңыздар, бұрынғы ескі оқулықтар деп жатамыз, оларды да қолдануға болады. Кез келген осы тақырып тұрып жазған оқулықтарды тағы да интернеттен аласыздар ма? Тағы да қай жерден аласыздар? Дұрыс әдістемеліктер, иә, тағы да. Сол тапсырмаларды енді осы жерде алынған қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмаларды әріптестеріңізбен мектепте болсын, жаңа математика, информатика, география дейді, биология пәнінің мұғалімдері бар емес пе өздер, жаратылыстану бағытындағы әріптестеріңіз. Солармен дейді, бірлесе отырып жоспарлай аласыздар ма? Оның тиімділігі болды ма сіздердің тапсырмаларыңызды? Ал көршілес мектептердегі әріптестеріңізбен қалайсыздар? Қазақта мынандай мақал бар ғой, көтере жабыла көтеріп, жұмыла көтерілген жүк жеңіл болады деп. Егер де сіздер әріптестеріңізбен бірлесе отырып, осы тапсырманы жасасаңыздар, оған да бір жаңа тапсырмалары жиынтығы жинақталады, сіздер де жинақталады. Әрі бір-біріңіздің жаңағы тәжірибе алмасу арқылы жаңағы былайша әдістемелік қоржындарыңыз толып отырады. Ал қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмаларды орындату үшін қандай әдіс тәсілдерді пайдаланасыздар? Әдіс тәсілдерді. Біз жаңартылған білім беру бағдарламасының курстарында сіздерге осы физика сабағында қолданылатын неше түрлі әдіс тәсілдерді көрсеткен болатын. Солардың ішінде қазір сіздер былайша айтқанда тәжірибені өзіңіз күнделікті сабағыңызда қолданғанда қандай әдіс тәсілдер тиімді болады? Сіз сол алған тәжірибеңізді осы жерде қазір бөліссеңіз болады. Қараңыздар, джиксо әдісі дейді. Мынау әсіресе жаратылыстану бағытындағы, соның ішінде математика, физика, химия сабақтарында ең қолдануға тиімді, әсіресе есептер шығару сабағында қолдануға өте тиімді әдіс. Оны білесіздер, қалай қолдану туралы, әлі бұл туралы айтамыз. Бұл топтық жұмысқа берілген әдіс. Бұл топтық жұмыс болғанда да ол джиксо топтары деп аталатын ерекше топ болады ол жерде. Тағы да қандай? Жаңағы серпілген Венн диаграммасы бізде өте жақсы пайдалануға болады. Қалай пайдаланып жүрсіздер ма сабақта? Аға, шынжыр. Иә, ол да дұрыс.
шын жерде қалай пайдаланып жатыр? Формуланы есте сақтау үшін ба, жоқ өлшем бірлігін есте сақтау үшін ба? Жаңа ғана сіз айтыңыз, серпілген сауырлы, білесіздер, бізде теориясымен есеп шығару қатар жүретін болғандықтан біздің әнімізде бұл серпілген сауалда өте сабақта қолдануға тиімді әдістердің бірі. Қолданып келе жатсыздар ма? Нәтижесі қандай? Тогда неге бұлда өте тиімді мен серпілген сауалды? Оқушылардың арасында ойын айтуға мүмкіншілік береді. Жоқ, сіз қолданып көріңіз әлі, нәтижесі жақсы болады деп сенімдемін. СВОТ талдау. СВОТ талдауды біздің әріптестеріміз сағатта онша қолдана бермейді, бірақ бұны қолданған кезде оқушыларда жоғары деңгейге шейін ойлау дағдысын қалыптастыру үшін бұл өте жақсы әдіс. Мысалға дейді, тұрақты тоқ заңдарының дейді, мықты жағы, әлсіз жағы, мүмкіндіктер, қауіп қатерлер дегенді оқушыларға беріп көріңіздер. Оқушылардың жаңағы нәтижесін бұндай вебинарда емес, одан кейінде жаңағы сіздермен байланыста боламыз, сол кезде нәтижелеріңмен жаңағы бөлісуге болады. Енді қалыптастырушы бағалаудағы тапсырмалардың бірізділігін болдымау үшін не істеуім керек дейді. Не істеу дейсіздер? Мысалыға дейді, тек қана сұрақтармен шектелу, немесе тек қана дайын формуларға қойып нәтижесін алу тапсырмаларын көбірек қолданып келеміз бұрын. Солардан тиімді ма солар? Не. Енді біраз көрейік. Қараңыздар. Бізде тапсырмаларды орындауда жұмыстың қандай түрлері бар? Топтық жұмыс, жұптық жұмыс, және жеке жұмыс. Жиынтық бағалауда жоғары нәтиже алу үшін қалыптастырушы бағалаудағы тапсырмалардың рөлі қандай болу керек? Қалай ойлайсыздар? Қазір 3.90 бойы біз жиынтық, 90-тық жиынтық бағалауды алдық, бөлімдерді есептемегенде, сонда бөлімдерді қосып алған кезде, қазір 7-8 жиынтық бағалау алдық. Міне сол кезде сіздерде қандай қиыншылықтар мен қандай жетістіктеріңіз болды? Білесіздер, тапсырмаларды орындауда бізде бұл таксономиясын пайдалану керек. Мынаны әрбір күнделікті сабақта тапсырмаларды жасау кезінде алдарыңызда тұрса, бұл артық болмас еді.
қараңыздар. Е, барлық осыған оқу берілген оқу мақсатында білу және түсіну, қолдану және жоғары деңгейде осы ерекшеліктерді ескеріп отырсаңыздар, сіздерге тапсырмаларды жасауда ешқандай қиындық болмайтынына кепілдік бола аламын. Мына қараңыздар, бір дейді тапсырманы, сіздерге бір тапсырманы көрсетіп отырмын қазір мына жерде. Қараңыздар, физикалық диктант дейді. Бұл бұлың таксономиясын қандай сатысына сәйкес келеді, білесіздер, білу ғана. Бұл да осы оқушыларға мәлімет беретініне көз жеткізуге болады. Мына қараңыздар, кестені толтыру дейді. Тапсырмалардың, осындай тапсырмалар алып жатырсыздар ма? Жасап көрдіңіздер ме? Нәтижесі қалай оқушыларды? Дәстүрлі бұрынғы оқу бағдарламасына қарағанда, қазіргі жаңартылған оқу бағдарламасының арасындағы тапсырмаларды жасауда айырмашылықтар бар ма осындайда? Нағарыңыздар, екінші мынандай түрлерінді. Келесі тапсырмаларға онда көшейік. Мынада қараңыздар, жаңа өздеріңіз білесіздер, жақ тұрақты электр тогы тарауында электрлік элементтердің атаулары мен электрлік элементтер шартты белгілерін сәйкестендіру бізде шынды оқушылардың есте сақтау қабілетін өте жоғары деңгейге шейін апарады. Қараңыздар, сәйкестендіріңіз дейді. Барлық оқушылар өте жақсы. Жаңағы мен айтқан едім сіздерге Джиксо тобына келеміз деп. Джиксо әдісін пайдалануда қараңыздар қалай бөлу керегін. Әсіресе бұл есептер шығару сабағында пайдалансаңыздар тиімділігін өте жоғары болады деп айта аламын. Негізі үш топқа бөлген тиімді. Неғұрлым топтары көбейген сайын ол жерде тапсырмаларды орындау кезінде қиыншылықтар кездеседі, сондықтан мүмкіншілігі бойынша үш топқа бөліп алыңыздар. Экрандарыңызға қараңыздар, қалай бөліп, қалай өткізу керек ережелері жазылған сіздерге. Былайша айтқанда бір ғана нәрсені айтуға болады. Оқушының жаңағы өзіне берілген, мысалы, үш есептен берілетін болса, үш есептің орнына 9 есе, әрбір оқушыда 9 есептен болады. Мінекей мынандай тапсырмаларды. Мінекей осындай тапсырмаларды топтарда бір-бірінен бір формуланы пайдаланғанмен ол жерде табу шамалары, белгісіз табу әртүрлі. Біреуінде мына қараңыздар, диэлектрлік өтімділігін тапса, екіншісі өзара әрекеттесу үшін ара қашықтығын және зарядтарын табу. Егер де, мысалға, бұл жерде Кулон заңын есептер шығаруда қолдану деген оқу мақсатына берілгендіктен, мына тапсырманы орындағанда сіз оқу мақсатыңызға жетуіңізге толық мүмкіншіліктеріңіз болады. Қараңыздар, мынандай да есеп түрлерін беруге, бұларда жаңағы қолдануға беріледі. Топтарға бересіз бе, топтарға, топтық жұмыстарда мінекей қараңыздар. Оқушылар жаңа сұрақ белгісі тұрған жерге сіз түсіндірмей жатқанының өзінде алдын ала тапсырманы орындап қоятын оқушыларда кездеседі. Қараңыздар, тағы да сұрақтарыңыз бар ма осы тапсырмалар туралы?
Келесі тапсырмаларды қараңыздар. Нежер тапсырма қолдануға алып келінген сіздер. Нежер. Қадымғы жаңағы стоққа жеке-жеке орындауға берілген. Бұл жаңағы өткізгіштің кедергісінің. Олардың ұзындығы мен былайша айтқан геометриялық өлшемдерімен негізгі қасиетіне тәуелділігі бойынша берілген есептер. Бұл да қолдану, бұл таксономиясын қолдану сатысына берілген тапсырма. Мына жерде де қараңыздар, сіздерге бірнеше тапсырмалар түрін беріп көрсетіп жатырмыз қазір. Қараңыздар, тапсырма барлығы оңай дегенмен бірте-бірте күрделеніп келе жатқанын көріп отырсыздар. Қараңыздар. Сіздерге тапсырмалардың біреуі суретпен, сұлбамен қараңыздар. Енді жоғары деңгейдегі тапсырмалардың біреуіне тоқталайық қараңыздар мінеке. Жоғары деңгейлі тапсырмалар дейді. Қараңыздар, енді осындай жұмыстар. Осындай тапсырмаларды орындау барысында оқушылар жоғары деңгейлі. Бұл таксономияның жоғары деңгейіне жете ала ма? Тапсырмаларыңыз қандай нәтижеге қараңыздар. Мынадай тапсырмалар беріп көрдіңіздер ме оқушыларға? Енді нәтижесі қандай болып жатыр сіздерде? Ал енді одан кейін жоғары деңгейді білесіздер, графиктік тапсырмалар, бұл жоғары деңгейлік тапсырмалар деп есептелінеді. Бұндай тапсырмалар беруді қалай жолға қойып жатсыздар? Тапсырмаларды қалай орындай, графиктік тапсырмаларды нәтижесі қалай сіздерде? Оқушылар орындау нәтижелері қалай? Енді мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін. Сіздер мынандай сұрақ қойған екенсіздер. Оқушыларға қолдау көрсеткен кезде жақсы сөздер айту дейді. Ол жақсы сөздер айту аз, ол жерде сіз жақсы сөз айтқанда тапсырманы орындайтындай оған сұрақ қойып жетелеп отыру керек. Сонда бала сіздің әр уақытта сізден көмек алатынына сенімділігі болу керек. Жақсы сөзден бірі тапсырма туралы. Тапсырмаға қарай әдіс тәсілді таңдаймын деп сіз, ол дұрыс. Мүмкіншілігі болса, жаңағы әдіс тәсіліңіз бір жақта, жаңағы тапсырмаңыз екінші жақта тұрмау керек. Барлығы үйлесім табу керек. Әрбір сабақта жаңағы әртүрлі әдіс тәсілді қолданамын деп сіз, бұл да өте тиімді. Сабақта. Одан кейін әдіс тәсілдері тура өзіңіздің сыныбыңыздың ерекшелігіне және өзіңізге ыңғайлы етіп сәл өзгертіп алсаңыз болады ол да. Тапсырмаларды оқушының шамасы келетіндей болса деп сіз, сыныптың ерекшелігін ескерсеңіздерші. Енді бұрынғыдай оқушылар жақсы оқиды, ортадың өте жақсы оқиды деп үшке бөлмеңіздер. Мүмкіншілігі болса, оқушыларды оқу мақсатында жететіндей етіп, тапсырмаларды жаңағы оңайдан
күрделіге қарай жаңа саралап отырсаңыздар тіптен тиімді болады. Жаңағы топтық жұмысты да жаңа айтып жатсыздар, топтық жұмысты да ұйымдастырған кезде осы жағдайды ескеріңіздер. Ол қасындағы жора жолдасын алып шығатындай, көмек бере алатындай балалармен аралас топ алсаңыздар тіптен тиімді болады деп ойлаймын. Я, оқушыларға қолдау көрсетеді, тағы айтыпсыздар, қолдау көрсеткенде жаңа жай сөз емес, ол жерде сіздер жаңағы мысалға тұрақты ток заңы деген жаңа тақырыпта көбірек тапсырмаларды мен содан алдым, қазір соңғы жаңағы 3-90-да сол өткеніне байланысты. Сол кезде сіздер мысалға жаңағы ом заңында, кернеуге ом заңындағы тізбек бөлуші ом заңы алсаңыз, мысалы кернеуге ток күші қандай тура пропорционалды кері ма кедергі деген не, сондай сіздер жетелейтін сұрақ түрінде қолдау көрсетсе тіпті тиімді болар еді. Оқулықтар интернет есептер жинағы, одан кейін әдістемелер дейді. Дұрыс, қазір оқулықтарымыз өзі ресурс көздері деп саналады, сондықтан сіздің айтып отырғаныңыз өте тиімді нәрселер. Желі арқылы әдістеме алмасаңыз көр. Егер жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша мектеп арасында жаңағы семинар, ашық сабақтар беріп отырсаңыздар, бұл жерде бір сын айту емес, сіздерге бір-біріңізге қолдау көрсетуі, одан кейін бір-біріңізге тәжірибе алмасуды, мына қалыптастырушы бағалау мен жиынтық бағалаудың арасындағы байланысты талқылап әрі жасап отыру мүмкіншіліктеріңіз өте жоғары болады ол кезде. Иә, мына жерде Мәдина әріптесім айтыпты, информатика мен физика тапсырмаларын бірлесе отырып жаңағы программалауды бар бізде, иә, ол жағдай қарастырады. Өте тиімді әдіс. Бұл жер лесенста дейді, жаңағы былайша айтқанда бірлесе отырып жаратылыстану пәндерінің мұғалімдері бірлесе отырып бұны жасау өте тиімділігі жоғары. Мына жерде жаңағы әдіс тәсілдерді айтыпсыз, әдіс тәсілдеріңізге тағы да бірнеше жаңағы қосып алсаңыз болып, доп лақтыру, жаңа серпілген сауал екеуінің мағынасы бір сұрақ жауап дегенді жауабы естеріңізде болса, мынандай әдістерді қолдануға болады. Жауабы мынау, сұрағы қандай, болмаса сұрағы мынау, жауабы қандай деп пайдалансаңыздар болады. Тура бір жерде үнемі сұрақ қоя беруден гөрі оқушылардың өздеріне жауабын сіз дайындаңыз, оқушылар сұрағын дайындасын. Мысалы топқа бөліп немесе жұптығысы әрқайсына бір-бір жауап беріп оларға сұрақ құрастырсаңыз да болады. Ол да тиімді. Себебі олар сұрақ құрастыру үшін былайша айтқанда сізге берілген материалдың теориялық нұсқасын түгелімен оқып шығады. Шынжыр дейді, жаңа айтар шынды, физикалық шамалардың өлшем бірліктерін жаңағы есте сақтату үшін қолданамын деп. Ол да өте күшті әдіс, ерекшелігі өте күшті болады нәтижесін. Біз деген лайш айтқан кезде, мынау 11 сыныпқа барғанда ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырған кезде, бұның осы есте сақтау қабілетінің артуы сіз үшін тиімді болады деп есептеймін. Иә, әдіс тәсілдерді жаңа былайша айтқан тапсырмаларды түрлендіріп отыру керек. Қараңыздар, жаңа айтып отырмыз, бірізділігін болдырмаңыздар. Мысалға бірінші кесте алсаңыз, екінші есеп шығарту алыңыз. Ал жаңағы есеп шығарту алсаңыз, екіншісінде жаңағы сәйкестендіруді алыңыз. Одан кейін оқушыларға өзінің бір қалай ойлайсыз деп үнемі оқушылардың өзіндік пікірін жаздырып отырсаңыз, ол тіптен тамаша болар еді. Осыны да пайдаланып көріңіздер. Иә, дұрыс айтасыз, әдіс тәсілдер мен тапсырмаларды түрлендіріп отыру керек деп. Өскемен қаласындағы әріптесім Зина, рахмет сізге. Иә, қараңыз, тиімді бұл түрлендіріп отыру. Оқушылардың жас ерекшеліктерін міндетті түрде ескеру керек. Сіз жаңағы тұрақты тоғыз заңдарын 10 сыныпта да өтесіз, бірақ 8 сыныпқа
оны ол жақта тапсырмаларды әкеп бере алмайсыз ғой. Ол жердің өзінің ерекшелігі бар. Сондықтан міндетті түрде жас ерекшеліктен сақтау керек. Сосын жетелеуші тапсырмалар жаңа айтып отырған. Оңайдан күрделіге қарайды. Бірақ күрделіге барғанда сіздің міндетті түрде сізден көмек болу керек. Иә, тапсырмалар сынып оқушыларының білім деңгейіне сай болу қажет дейді. Білім деңгейі төменде олар төменгі тапсырмалар берудің қажет жоқ, ол бірте-бірте жетелеп отырып, деңгейін көтеру керек деп ойлаймын. Иә, қалыптастырушы бағалар тапсырмаларды егер де жаңа айтып отырған әріптестеріңізбен бірлесе отырып дейді жоспарлап жасайтын болсаңыздар, сіздердің дейді жаңағы жиынтық бағалауда жетістікке жететіндеріңіз жаңағыдай толық 100% мүмкіншіліктеріңіз бар. Мен жерде бір әріптесінің несіне берген хабарламасына қуанып отырмын. Барлық оқушылар деп тапсырмаларды бұрынғыдай емес, тапсырманы орындайтын оқушылардың саны көбейді сыныбымызда дейді. Әлі де ісіңізге сәттілік тілеймін. Иә, деңгейлік тапсырмалардың рөлі өте зор бұл жерде. Деңгейлік тапсырмалармен көбірек жұмыс жасаңыздар тіптен жақсы. Жаңағы айтып отырған саралау бұл жерде жүреді. Оңайдан күрделіге қарай, сыныптың ерекшелігін ескеріп, сіз көмек берсеңіз, одан кейін жаңағы оқушыларға қолжетімді ресурстан алып отырсаңыз, нәтижесі жоғары болады деп ойлаймын. Кейбіреу ғана орындай алады дейді, енді сіз жайлап жаңа жұмыс жасап көріңіздер. Ол кейбіреу орындаса, оның ішінде бірте-бірте орындайтын, тапсырманы орындайтын оқушылардың көбейетініне сенімдімін. Жаңағы жоғары деңгейде жақсы оқитын оқушыларға беремін деп жазыпсыз, бірақ кейбір кезде жаңағы жоғары деңгейдегі тапсырманы дейді оқушылардың сіз орташа жаңа төменде оқиды ғой деген оқушыларыңыздың өздерінде жоғары нәтиже көрсетуі мүмкін. Қараңыздар, соны да ойланыңыздар. Мақтай отырып деген кезде сіз ол жерде әшен құры мақтамай, оның бір жаңағы жасаған жұмысын ескере отырып мақтаңыз. Сол кезде сіздің нәтижеңіз жоғары болады. Сіз мысалға есепті шығарды, мысалы болады, бүгін есепті сен өте жақсы бірінші шығарды, әрі дұрыс шығарды, өлшем бірліктерінде ұмытпадың деп айтсаңыз, мінекей одан артық жаңағы бала үшін сол жерде ең күшті жетістік сол болады. Шешім деген кезде мектепті бұл жерде қалыптастырушы бағалаудың жаңағы түлендіре отырып, бірлесе отырып жасау деп отырған, ол шешім ешқанда бұйрықпен келмейді, ол сіздің әрбір пән мұғалімнің өзінің жаңа шығармашылығы, одан кейін жаңағы өзінің жұмыс істеу мүмкіншілігі, ізденісін білдіреді ғой ол жерде. Сұрақ жауап әдісіңіз ұнады дейді. Иә, сұрақ жауапты өздеріңізде білесіздер. Қараңыздар, сұрақты сіздерге былай деп айтылған. Сұрақ қоюда оқушыларға еш уақытта жаңағы сабақтан тыс, тақырыптан тыс сұрақтар қоюға болмайды. Содан кейін сұрақ бергеннен кейін міндетті түрде жауабын күтіңіз сіз. Мұны оқушыға ойлануға мұрсат беріңіз. Одан кейін жаңағы өзіңіз сұрақ қойып, өзіңіз жауап бермеңіз, мүмкіншілігінше күтіңіз оқушыларын. Енді сен білмейсің, сен ондай деп айтудың қажеті жоқ. Оқушы болғаннан кейін олардың сөзді қорларды бізге қараған таздау, сондықтан жауабы бір сөзі, екі сөзі болып көріп, болып қалу мүмкін, сондықтан бәрібір сіз сәл сөз түрінде көмек беріңіз. Иә, солай, диалог оқытуға кіреді деп.
Тағы қайсыңызда сұрақтарыңыз бар? Біршама сұрақтарыңызға жауап бердім ау деймін. Қараңыздар, бағалауға арналған тапсырмаларда әзірлерді мынаны ескеріңіздер. Біріншіден оқушының сыныптың ерекшелігін ескеріңіздер. Сондықтан одан кейін оқу мақсатына жететіндей болу керек тапсырма. Мысалға, мынандай болу мүмкін. Қараңыздар, қолдануға берілген, оқу мақсаты қолдануға берілген. А бірақ сіз білу және түсінуден аттап өте алмайсыз ғой. Сондықтан бірінші тапсырмаңыз білу және түсінуге болсын. Одан кейін ары қарап қолдануға. Мінекей, бірден жаңа сатыны көрсеткенім сол ғой. Сізді бірден оқу мақсатына жете алмайсыз. Бірте-бірте не істейсіз? Жаңаға жайлап отырып жетесіз. Сондықтан, қараңыздар, маған жоғары деңгейде берілді деп, анау білу және түсіну қолдануда тастап кетіп, тапсырмаңыз жоғары түрде болмасын. Алдымен сол бірте-бірте сатылап бар бұлыңыздер. Енді зертханалық жұмыс туралы бізде мынандай жасауда уақыттың тапшылығы болады енді. Қараңыздар, тиімдісін жаңағы былай жасасаңыздар болады. Үйде балаға тапсырманы алдын ала беріп жіберіп, мүмкіншілігі болса, ешқандай жазу, сызудың барлығын үйде орындап кесін, сізде тек қана эксперимент, тәжірибе ғана жасасын. Сіздер зертханалық жұмыстарды білесіздер, Блум таксономиясы жоғары деңгей тапсырмалары бар, ол жерде қорытынды жасау керек, сондықтан сөйтіп жаңағы уақыт үнемдесеңіздер болады. Сарылау әдісі сіз, оны жерде жара сарылау. Бұл жерде тапсырмаларды қараңыздар. Жас ерекшелігіне қарай, содан кейін дейді, оқушыларға қол жетімді ресурстан аласыз, жаңағы оқулықтан ала беріңіз, есептер жинағын алыңыз, әдістемеден алыңыз, интернет көзінен алыңыз, бірақ айтып отырмын ғой, жаңа 8 сыныпқа 10 сыныптан алуға болмайды. Соны ескеріңіз. Ал жаңағыда айтып отырмыз. Сондықтан оңайдан күрделіге қарап деген бар. Оңайдан күрделіге қарап. Жаңа айтып отырмын. Білу және түсінуден аттап кетпеңіз қолдануға бару үшін. Ал енді жаңағыдай талдауға барған кезде білу және түсіну, қолдану одан кейін барып талдауға барыңыз. Сол кезде жұмысыңыз нәтижелі болатынына сенімдімін. Бағалауға нені ескеру керек дейді? Жаңағыдай сыныптың ерекшелігін, одан кейін жаңағы тапсырмаңыз нақты айқын болу керек, оқушыға түсінікті болу керек. Міне сол кезде нәтижеге жетесіз. Иә, дұрыс айта, сұрақ жауап болса, оқушыларды жалықтырып жібересіздер. Мүмкіншілігі болса, жаңа түрлендіріп отырыңыз. Менің өзім тәжірибемді айтып кетейін, мынау сәйкестендіру, одан кейін кестедегі жаңаға түсінуге берілген бос орынды толтыру оқушылар өте жақсы қызығады. Мынау әсіресе 8-7 класстар. Иә, тапсырманы түрлендіру керек. Тағы бар ма сұрақтарыңыз? Иә, сіздерге де рахмет осы тыңдап пікірлеріңізді айтқандарыңызға. Енді келесі вебинарда кездескенше дейміз. Сау болыңыздар.